Эфирда Дагыстан радиосы. Амансыңыз ба, үңізге ақшылық аяулы радио тыңлаушылар. Бүгін 15 июнь, кіші ема күн, заман 11:25 дақиқа. Соңғы хабарларды береміз. Бүгін күндізгі 12 сәтте президент Владимир Путин россияншылардың сұрауларына яуап берудің рамкасында тура сөйлесу бардырайық. Экспертлердің ойына көре, сұраулардың көбісі социалық мәселелермен, саулық сақылау, қиын ақ төлу, білім мәселесіне бағысланады. Қалған бір кесегі алдыда тұрған сайлауларма байланысы болмаға болады. Айтып осайық, өкімет басының сосы тура сөйлеуі 15-ші кере өткөрілейік. Халықпан сол есіқті сөйлесудің еруғы Путиннің бірінші президентлік болжалында туған. Сөйтіп, оның бірінші сөйлеуі 2001 елдің декабр айында, М14-сі 2016 елдің 16 апрелінде болып өткен. Кремльдің пресс-службасының алды кере ететаған білдіруіне көре әдетке кірген кепте өкімет басы россияншыларма хабарласы оның барысында еліміздің ямағат политикалық, эм-социал-экономикалық әлерімі байланысы сорауларға, солай оқ қалқылар ара әлерімі байланысы сорауларға яуап берейік. Айты бұзайық, бұйыл Путинге сораулар 4 июннен алып қабыл етілініп тұрды. Әлігі тура сөйлесудің бастануына 1 миллион 600 мұнан артық сораулар түскен болып көрінеді. Дағыстан Республикасының правительство председателі Абдусамат Гамидов Махашқаладың Аметхан Султан орамы бойынша құрылатаған мектептің құрылысының барысыма таныс болған. Ол 804 оқу орынға есапланады. Абдусамат Гамидов сосы меканың құрылысының барысыман разы туыл екенін ашқландырған. Сосы объекті тез болдыру үшін онда әрекет етедіған ішілердің техниканың санын арттырмаға деп тапшыру еткен. Айтып ұзайық, мектептің құрылысы 2016-2025 жылларға ортақ білім бере таған ошақларда яңы орынларды түзу үшін федералық программа бойынша юртілуеді. Россия Федерациясының правительство председателі Дмитрий Медведевтің етекшілігі астында Владикавказда өткөрілген ейінда ортақ білім бере таған ошақлардың құрылысына бағыстана сорау қаралған, Сырт Кавказ федералық округында яңы мектептердің құрылысына деп федералық бюджеттен 5 миллиард мәнеттен артық ақша берілгені ашықландырылған. Дағыстан Республикасының халық кейінің председателі Хизри Шықсаидов президиумның кейінін өткөрді. Депутатлар регионалық парламентінің 6-шы шақыртылынған 11-ші сессиясының күнін, күн кезегінде ортаға салынып қаралайық сұрауларды белгілеген. Сөйтіп, Дағыстан Республикасының халық кейінінің 11-ші сессиясын 22-ші үйінде өткөрмегі деп тоқтастырылған. Сессия парламенттік фракцияларының бәкілдерінің шығып сөйлеулерімен басанайы. Онан соң депутатлар республикадың сотлық участокларына дүниялық судьялардың кандидатураларын ортаға салып қараяқлар. Правительстволық сайттың рамкасында олар Дағыстан Республикасының «Қорқынышсыз Дағыстан» деген оңайлы проектінің яшауға шығарылуының барысы ақында дақылаттың лаяқлар. Үшінші оқуда сессияда Дағыстан Республикасының байырлығында тұратаған ершілік участокларының сату бағасын тоқтастыру ақында законның проектін қарамаға деп мұрат етеді. Екінші оқуға Дағыстан Республикасында кішке орта еплеушілікті өстіру ақында Дағыстан Республикасының тұрақ фондынан тұрақ бөлмеді алуға ықтияры бар болған гражданлар ақында Дағыстан Республикасының законына түрленістер кіргізтуі ақында, Дағыстан Республикасының ерінде алкоголь продукциясын сатуға қосымша тыюларды тоқтастыру ақында, Дағыстан Республикасының законына түрленістер кіргізтуі ақында законның проектлері көрсетілінеді. Сессияда солай оқ басқалай сұрауларды ортаға салынып қаралая. Алда тұрған сессиядың күн кезегінің сұрауларын ортаға салып қарауда Дағыстан Республикасының халық кейінің председателінің бірінші орынбасары Сайгид Ахмет Ахмедов, республикалық парламентінің председателінің орынбасарлары Махмуд Махмудов, Камиль Давдиев, Дағыстан Республикасының халық кейінің комитетлерінің председателлері Сейфуллах Исаков, Фикрет Раджабов, Асият Алиева, Висам Паша Ханалиев, Мурат Мамаев, өзгөлдер ортақшылық еткенлер. Спорт.
Олимпиялық чемпионы Абдулрашид Садулаев спортлық арекетінде еркін күрес бойынша үшінші кере Россияның чемпион атына тиісті болып тұры. Егер дейім, алдыңғы екі үстінлігі шекілі категориясы 86 килограммға дейім табылған болса, әлігі үстінлікке ол Ингушетияда етіскен. Бұл кезек оның шеккісі 97 килограммға дейім кеткен болған. Ауа әлдері қалай болайық екен. Дағыстанның гидромет орталығы білдіре таған кепті бүгін республикамыз бойынша ауа ашық болытлы, қысқа болжалға ямыр яумаға деп қаралады. Күндіз ауадың елылығы 20 градус. Ел асылында алды күнтуардан алып еседі, ем оның күшілігі секундада 3 метрге етеді. Дымқылық 89%. Күн көзінің туы ертеңгі 4 сәт 8 дақиқада болған, ем оның оңуы 19 сәт 32 дақиқада болайық. Сонама күннің ұзынлығы 15 сәт 24 дақиқа. Теңізде судың елілігі 21 градус. Біз соңғы хабарларды бердік. Оныман сізді таныс еткен Зафира Магомедова.